Мостагар есіміндегі Милли Яштар театрында «Мөхәббәт хақы» спектаклінің премьера әдірлені. Валентин Афониндің Шекспирді репетициялайбыз пьесаға бойынса қойылған спектакль өдінсәліктерін студия бұд қонақтары, театр артистары Дания Ғубайдулина һәм Денислам Сафиннан барлайды. Қайырлы ерті, құрметлі қонақтар. Қайырлы ерті. Қайырлы ертелер. Қайырлы ерті, хаумығы һәм шулай итеп, 30 майда премьерамына Милли Яштар театры үҙенең сираттағы миҙгелен яба. Һәм әҙерлек нисек бара? Әҙерлектәр бик ҡыҙыу бара. Фиништың тураһына сыҡтыҡ тип әйтһәк тә була. Сөнки ваҡыт бик аҙ ҡалды. Ҡыҙыу, һаман да эҙләнәбеҙ, образдар өҫтөндә эшләйбеҙ. Тағыл, нимә эшләйбеҙ? Ҡыҙыу бара беҙҙең репетициялар, эҙләнеүҙәр. Ижад менән йәшәп йөрөйбеҙ. Иң мөһиме эш булһын һәм ул эшләрен һенебеҙ. Хөрмәтле достар, ошо өр-яңы спектаклгә, премьераға, «Мөхәббәт хақына» ике кешелек саҡырыуға уйнатабыҙ һәм ҡунаҡтар беҙгә һеҙгә һорау әҙерләгән. Шуға иң беренсе булып кем дөрөҫ яуап ҡайтара, шуға ошо билетты бирәбеҙ. Һорау нинди була, Денислам? Һорау шулай була. Икенсе йыл беҙ тағы әлбәттә бит инде сезонда асабыҙ. Шул сезондың һанын әйтеп бирһәгеҙ, шуға билет буласаҡ. Киләһе миҙгел нисәнсеһе дигән һорау яңғыраны, хөрмәтле достар. WhatsApp-ҡа яҙығыҙ 8937 478 1376 8937 478 1376 һандарына яҙығыҙ дөрөҫ яуапты, кем беренсе дөрөҫ яуап ҡайтара, шуға ошо билетты оҙатабыҙ. Яңы премьера һәм ул нимә тураһында? Әйҙә ошонан башлайыҡ. Ул йәштәр тураһында ғөмүмән әйтергәрәк, был йәштәр драмаһы, 2 бүлектә. Шуға ла беҙ бит йәштәр театры булғас, беҙҙең өсөн мөһим, йәштәр өсөн ҡуйырға спектаклдәр хәҙер заманса тип әйтәйем икән. Шуға ла был спектакль ысынлап та йәштәр тураһында, мөхәббәт тураһында, үҙ-үҙеңде юғалтмау тураһында, үҙ юлында был тормошта үҙ-үҙеңде табыу тураһында. Шуға ла иң мөһим темалар был спектакльдә асыла. Шуға ла күреп, ишетеп ҡалыр кәрәк, обязательно. Мотлаҡ рәүештә йәштәргә килеүен һорайбыҙ. Шуға ла ошо темалар асыла инде. Дания, һеҙҙең өсөн был спектакль нимәһе үҙенсәлекле? Үҙенсәлекле. Ғөмүмән алғанда һәр бер спектакль ул бер-береһенә оҡшамаған һәм үҙенсәлекле, уникаль тип әйтер инем. Был спектаклгә килгәндә шуныһы менән ҡыҙыҡлылар, уникальдар. Беҙ спектаклдың репетицияларын спектаклде уйнайбыҙ. Шуныһы менән ҡыҙыҡтыр һәм уникальдар. Әҙерәк булһа ла беҙ шаршауҙы зритель тамашасыларыбыҙға асасаҡбыҙ. Нисек беҙҙең репетициялар үтә, нисек беҙ спектаклдарҙы сығарабыҙ. Тормош менән спектакль араһындағы ниндәйҙер параллель тип әйтәйемме, бәйләнеште күрһәтәсәкбеҙ. Шуныһы менән ҡыҙыҡ булырҙыр беҙҙең тамашасыға. Нисегерәк ул спектакль эсендә спектакль уйнау. Беҙҙең өсөн дә әйтеп ҡыҙыҡ ул бик эшләүе, сөнки Иң мөһиме буталып китмәҫкә. Ауыр ҙа тип әйтер инем, бер яҡтан. Еңел түгелдер ул. Минең өсөн, мәсәлән, мин яңыраҡ ҡына бөттөм бит инде сәнғәт институтын. Мин был жанрда ишеткәс, минең өсөн рәхәт була, еңел була. Мин яңыраҡ ҡына бөттөм. Башта әле мин йәш дәртле, идеялар, фантазияларым күп. Сәхнәгә сыҡҡанда ысынлап та ошо теге параллельде тотоу ҡайыныраҡ. Шуны ситтән күҙәтеүе ҡыҙыҡ булыр тип уйлайым. Ролдарға килгәндә, Дания, һеҙ инде ролде башҡараһығыҙ? Мин бик һәйбәт, бик матур ролде башҡарам тип әйтер инем. Нимәһе менән миңә ҡыҙыҡлы һәм миңә рәхәт уйнауы. Минең героиням йәш, 18 йәшлек ҡыҙ. Ул башта беҙҙең автор һәм режиссерыбыҙ таныш булмаған ҡыҙ ғына тип йөрөтөлә. Һуңынан Ромеоның фантазияһында башында Джульетта ла ул, һуңынан йондоҙ инде. Миңә рәхәт нимәһе менән һәм ҡыҙыҡлы, миңә Дания булараҡ һәр ваҡыт йәш булып ҡалыуыма форсат бирә. Һәр ваҡыт ғашиҡ, матур, йәш булып йөрөйөм. Шул роль менән. Денислам, һеҙҙең ролегеҙ ниндәйерәк?
Валентин Афонин пьесасында оригиналда геройдың исеме Володя. Біз шунда оқ башқұрт егіттен оны әйлендірдік. Асқар деп есем қоштық. Асқар? Оның есем Асқар. Дәне айты өтті бетінде ол театр факультетында 4-ші курста оқып үйрей. Шул спектакльді репетировать етіп, әменде спектакльдан тыш, институттан тыш тұрмышқа сыққанда ол ұшы біздің тұрмыш несек әйтірге әлеге енді мұна қадірге барған заманаға деп. Қызы яңлыш шылтыратып бір қызға әлеге танышып кетіп, осырашып, енді артабан өйлемейм, спектакльда көрерге дегендей. Шоғала оға 22 еш, ол бана қадір зур юлға тұрырға әдірләні институтты тамамлап, ішке түшу мәселен ойлай бетінде ата әсәхі менен онда қызық отношениялар деп етейм. Шуның шул туралы ситтен көп әйбәтті көдәтірге болай бетінде. Шул... Асқардың ядмышын барып қарағыз. Асқардың ядмышын. Тамашашылар сақырайық барғыдыла отыдынсы майда премьера кеске сағат. Етелі башылығы рахиметтегід һәм шулайық Айболит һәм Бармели мюзикулы Қырым Республикасында аудасақ. Хегеденсі Бөтен Рәсия театр сәнғаты фестивалінде қатнашырға әдірләні. Шулай бет? Әйе. Һәм әкият батшалығы фестиваліне қасан юл тұтағы. 3 май? 4-ші бұл фестиваль 1 июньдан 7 июньға теклем боласақ, барасақ, біз 6 июнь Аллаху бірға ойнаясақ, біздің әкетті бізді көрәтәсақ. Біздің театр, Милли Яштар театры 4 июнь ұлғасыға. 4 июнь барып, көрәтіп, бізді башқаларды бәлкі көрербіз деп үмітләнәбіз. Біздің Айболит менен Бармалейді бәлкі ял етіп та болыр. Қырым бетінде. Бұна ұшындай сәфірдерге еш сыға қайдарда болғандығыз бар? Мен яңарақ қана орыс труппа менен Қалмық республикасына болып қайттым. Ондала фестиваль болды. Капитанская дочка спектаклі менен ойнап қайттық. Көзгіхін біз болдық Брянск қалағында. Ондала барып қайттық. Шулай хирек болғалы. Сығып тұрабыз. Сығып тұрабыз. Ең мұхим хорау ошлайрақ яңғырай асақ. Сонки сетілге барған өденді көрхеттер керек, республиканы данылар керек. Хәм шындағы тамашасы әді қарағанда хұнды фекірді болды. Нелер бәркі бәлкі кәңіштәрелі болғанды. Юқ, сының айтканда яңырақ Брянск қалағында зор гастрольдар болды бет, енді тамашасы бик йылы, сынлапта бик йылы қаршыланылар, тәңкетлеудері болманы, рәхмәт хөдері болды. Сөнки біз ябай әмді халықсан әйвердер алып бардық. Көңілге өткен, кішілерді ойландыра тұрған, ял итте тұрған бетінде бүгінгі күндегі проблемаларды актуаль аса тұрған әйвердерді алып бардық. Әм тамашасы реакцияға бойынса теветейім, алқыштары бойынса меніңсе әйвәт қаршы алдылар. Бек хоп. Сәфәр темағана көт халғандан хоң әйтіп өтіп кетейік, артист тұрмыш ол бетін ғұммен гастрольдардан тұра, бәлкі егіхін біздің Башқұртстан яқтарын ала сығырғыз деп ойлайбыз, сықғағыз, қайғы түбектерге барғағыз. Сығавы да ялығы бір біздің әлі планда июньда 30 май бетінде ұшы премьер менен біздің сезон явала. Шуға қарамақтан біз артабан ішлейбіз, әкеттер барасақ, һәм гастрольдар. Гастрольдар Бүрген районына қаралған, тағыла ненде райондар бар әлі бізде? Күні райондар, Ғафури районы тұрашы келі. Бізде ғұммен или дүрт район? Ғұммен алғанда райондар көп. Шуғалай, хед әйткәз қайда сағалады біздің республика есінапта зор бетінде. Бүрген Ғафури тұра әлігі мәлді, планда шул райондар. Балалар үшін лагердар башлана әлбетті әкеттер ойнай бетінде мәктептерге үйріп шулай вайыздар бұлай. Темәк кегіхін ішлейгіз. Ішлейбіз? Аллаға шүкір. Не болғала интернет түркімінде, интернетта, сайтта барғала язған, қайда қасан барасақтар, иніп қарағызда, бірге келелер әтеп шатланығыз. Құрмет достар, есеге түшірәуіз, бәдің қонақтар, ұшы премьерға кешілік сақыру қағыда ойната, һәм қора ошлайын қарағайны, Милли Яштар театры 2 ел несәнісі мезгілде аса деген. Яуаптар көп кін әкеле башылағайны, қадір мен Ләкин кем беренсе? Кем беренсе екен. Мұнда язғандар, рахмет. Ең беренсе болып,
язған 2-73 сандарман бөткен біздің қараусыбыз, ол айта 35-сі мезгелтей. Дөріс. Алқыштар, дөріс. Құтлайбыз. Хәмді енді эфир адағында хәден хорам келе, сөңкі бүгінгі күнді театр бөхім рөлдердің бірі, сөңкі онда барып кіші көңіл ял етті. Хәм ғыммен, не үшін кіші театрға барып дейш? Несі ойлайын? Қазіргі ошы замандарда менің үшін көбейінсе кіші сынап та әйтіп өткенсе ял етерсін баралар. Саққана тегі ошы барған тұрмыштан тегі атлечсі мекен тип әйтейм мекен. Қай бір зрителер бар, тегі ендейгені замана болмағын ойланыр өсін бара. Тағала ендейдер тегі юлдар табарға мекен. Зрителер түрлі бола. Шуғала, оның әйтір керек келегі спектакльдарға, ерір керек. Күнде мұтлақ рәуішті сөңке көңіл қатмағын өсін. Несектері югірудер, тұрмыш ғығынан арынырға тівейтейім, отвлечься ұрысы айтам енді, әм де көңіл қатмағын өсін, қистерге беріліп, ойланырға, көлірге, несектер көңіліңдің мұңдарын, қылдарын тартып, әдірек... Бұшанып алырға. Бұшанып алырға бәлкі. Юрі көректір. Бізгелі көңіл хеді. Кесі келме. Тамашысыларымызды көтебіз, яратабыз. Сұрашударды толқынланып көтіп алабыз. Һәм шу толқынлану сұрашулардың бірі «Мөхәббәт хақы» спектаклінің премьерағына отыдынсы майда рәхим етегдер сақырабыз. Һәм зор рахмет бүгін келгенігіз үшін, һезге тек оңғыштар ғана елдаш бұл. Рахмет, өзерге рахмет.